Сәлем, достар! Қалдарың қалай? Демалсарың қалай өтуде? Мен сендермен қайта қауышқаныма өте қуаныштымын. Бұл аптада әділжан қандай істермен шұғылданды деп қызығып отырсыңдар ма? Ендеше айтып берейін. Экран алдына жақын жайғасыңдар. Әділжанның әр күні қызық оқиғалар толы. Өйткені Әділжан үнемі ізденіс үстінде жүреді. Робототехника саласында жетістіктерге жетем деген кейіпкеріміз сабағын да жақсы оқиды. Сондай-ақ спортқа да жақын. Мәселен, суда жүзуді жақсы көреді. Хоккей ойнағанды да жақсы көреді. Спорт – денсаулық кепілі, солай емес пе, балалар? Сондықтан әр адам спортты жанына серік ету керек деп ойлаймын. Мен хоккейге 5 жасымнан қатыса бастадым. Бұл спорт түріне қызыққанымның басты себебі төзімді, шыдамды, жылдам, тез шешім қабылдай алатын қайсар мінезді болуға көмектеседі. Табиғатынан салмақты, ақылды бала. Сондықтан біздің Әділжан қайда басады, үнемі жаңа достар табуға бейім. Досы Айтуған Әділжанның досының әрбір жетістігіне қуанатынын айтты. Мен Әділжанмен 2 жыл доспын. Біз екеуміз хоккейге барамыз. Ол өте жақсы дос, мен ойлаймын. Ол робототехника қатысқанын жақсы. Әділжан, мен саған тек қана жақсылық тілеймін. Алға жүре бер. Мен сенімен қуанамын. Жігітке жетіп өнер де аз деген қағиданы ұстанған Әділжанның хоккей жаттықтырушы Владислав Муравский оның жаттығу барысында алғы және өте тапқыр екенін айтты. В нашем деле главное стараться, Әділжан старается. Когда он к нам пришел. Бастысы хоккейде әрекет керек. Әділжан бастапқыда ұян болды. Дегенмен жаттығу барысында ойынға кірісіп, алғырлығын көрсетті. Бізде жаттығуға келетін балалардың өзіне тән ерекшеліктері бар. Әділжан жайлы айтар болсам, ол өте ақылды, алғыр бала. Сонысымен ерекшеленеді. У каждого есть своя как изюминка. Так у Әділжана, он очень умный, поэтому он в нашем спорте он старается брать умом. Айтпақшы балалар, бағдарламамыздың келесі санында Әділжанды тағы басқа қырынан көресіңдер. Қызықтырып қойдың ба сендерді? Ендеше өткізіп алмай міндетті түрде күнделік хабарын тамашалаңдар. Достар, әрсенбі күні менің күнделігімді көруді ұмытпаңдар. Мен сендермен әр аптада өзімнің жаңалықтарыммен бөлісемін. Бүгінге осы, сау болыңдар. Сәлем, достар, қалдарың қалай? Ал менің
өте керемет. Айтпақшы достар, мен жарысқа қатысқалы жатырмын. Маған сәттіліктер болады. Достар, бұл әмірдің бірінші сайсы емес. Осыған дейінде әмір Дубайда өткен джиу-джитсудан әлем чемпионатын алтын алқа жүлдегері. 2017 жылы Алматы қаласында өткен джиу-джитсудан спорттың бірінші орын иегері. Сондай-ақ Астана қаласында өткен джиу-джитсу КАП 2018 байқауында чемпион атанды. Мұның барлығы әмірдің еңбекқорлығының жемісі. Қарсыласарым кімдер болады екен? Әрине, жарысқа қатысушылардың бәріне сәттілік тілеймін, ал өзіме жеңіс тілеймін. Әмір күнделікті өмірде қандай мәдениеті болса, спорт әлемінде де сондай сыпайы жігіт. Батыр бала қарсыластарына үнемі сәттілік тілейді. Бұл жолы да қараша айының 2-ші жұлдызында Алматы қаласында өткен бразилиялық джиу-джитсу ашық байқауында балалар арасында чемпион атанды. Жарайсың, Әмір, біз сенімен мақтанамыз. Бүгінде джиу-джитсу спорты елімізде қарқынды дамып келеді. Ұйымдастырушылар айтуынша, жарыстың мақсаты Қазақстанда джиу-джитсу спортын насихаттау, спортшылардың кәсіби шеберлігін арттыру, спортшылар арасында салауатты өмір салтын насихаттау дейді. Осы биыл 7-ші рет осы жаңағы жарысымызды, чемпионатымызды өткізгелі жатырмыз. Бұл чемпионаттың есімі Алматы BJJ Open International Cup. Негізі жаңағы Алматы халықаралық ашық түрдегі өтетін бразил джиу-джитсудан чемпионат. Міне биыл 3-ші жыл болып балаларға арналған чемпионат өткізгелі отырмыз. Өткені балалар үшін бұл өте маңызды. Чемпионаттағы олардың алатын тәжірибесі де жаңағы басқа өздерінің тренировка кездерінде болатын кездердегі жаттығулардағы болатын жаңағы нелерден атмосферадан өте басқаша. Мысалға айтарлық, егер де ол жаңағы залда 5 рет күресе, жаңағы 10 рет күресе, 100 рет күресе, чемпионат 1 рет күресіп, сонда бір тәжірибе алуға мүмкіндік бар. Бүгінге осы, мен күнделімді көріп жүрді ұмытпаңдар. Келесі кездескенше, сау болыңдар!